Елена Рыбакина елордалық балалармен кездесіп, шеберлік сағатын өткізді. Ұлттық құраманың үздігі Астанамызда бірер күн ғана болды. Соның барысында 10 жасқа дейінгі теннис бағдарламасына қолдау танытып, жас теннисшілермен шеберлік бөлісті. Бұған қоса тілшілермен жолығып, еркін форматта сұхбат құрды. Айта кетейік, Рыбакина жуырда ғана рекорд жаңартқан еді. Ол халықаралық әйелдер теннисі қауымдастығының жаңартылған рейтингінде 14-ші сатыға көтерілді. Яғни Рыбакина әлемнің үздік 15 теннисшісі қатарында деген сөз. Айта кету керек, қазақстандық теннисшілер бұндай жетістікке алғаш жетіп тұр. Бұған дейін ең тәуір көрсеткіш 16-шы орын болатын. Қазір Елена Рыбакина еншісінде 2855 ұпай бар. Да, нечасто мы видимся с родителями. Кәсіпқой теннисте жарыс кестесі тығыз, сондықтан туыстарыммен және достарыммен өте сирек кездесемін. Мәселен, осы жолы араға 6 ай салып үйге оралып тұрмын. Әсіресе бүлдіршіндермен жолығып, өз білген түйгенімді үйреткеніме қуаныштымын. Олар үшін де бұл кездесудің маңызы ерекше екені анық. Араларынан болашақта әлем чемпиондары шығады деген үміттемін.